Мүгедектігі бар тұлғалар арасында ұйымдастырылған облыстық 26-шы шығармашылық фестиваль қорытындыланды. Дәстүрлі шараға өңірдің 35 тұрғыны қатысты. Олар бірнеше аталым бойынша өнерін ортаға салып, өзара үздіктерді анықтады. Облыстық фестиваль қарсаңында қалалық және аудандық кезеңдер өткен еді. Оған барлығы 250-дей адам қатысып, тек үздіктер ғана ақтық сынға жолдама алды. Үміткерлер екі аталым, яғни көркем сөз бен ән шырқау бойынша өнерлерін ортаға салды. Фестивалімізге шектеу қойғанбыз ереже бойынша 2-2 адамнан ауданнан. Себебі көп адамдар қатысқысы келеді, көбі де сахнаға шыққысы келеді. Олардың көбі осы аудандық деңгейде сахнаға шығып өнерлерін көрсетті, сол жақта орындарын алды. Біз оларға жаңағы сәлемдеме бізді айтып, біздің бастауыш ұйымдар арқылы жеткізіп жатырмыз. Ол сахнаға шыққанның өзі оларға жеңіс деп. Ендігі мақсатымыз өнермен шұғылданам дегендерге аяғына тұрып кетуіне бір көмектесу. Талғат Қожақ өнерге бала кезден құштар, кәсіби тұрғыда білім алмаса да өмірін осы іске арнаған. Ұзақ жылдар бойы Тасқала ауданының мәдениет саласында еңбек етті. Бұл фестивальға бұрыннан қатысып жүрім, ертеректен қатыстым. Содан осы бүгінде сол ыңғай шығып келіп қалдық. Сол өлеңімізді айтып беріп жатырмыз халыққа. Өзім зейнеткермін, көбіне қасанғалиевтің әнін айтамын. Диапазоны кең ғой өлеңдердің. Ерлан Нұрқайып фестивальге Бәйтерек ауданының атынан қатысты. Облыстық деңгейдегі сында алғаш рет бақ сынауы. Үй ішінде ән айтқаным болмаса, шығармашылық сайыстарда өнер көрсетпеппін дейді жас жігіт. Бірінші отбор фестиваль біздің районымызда болды, Бәйтерек ауданымызда. Содан қатыстық. Сонда 10 вокалист қатысты отборға. Содан қиын болды енді. Мықтылар болды тоже анда. Бірақ бірінші орын алдық. Өттік қалаға, областьқа келдік. Осы бүгін қатысып отырдық. Анта әнін айттым Садырадиннің. Сонда душевный әндері ұнайды маған. Фестиваль қорытындысында әр аталым бойынша жеңімпаздар анықталып, облыстық мүгедектер ерікті қоғамының марапатына ие болды. Рауан Дәлей, Рүстем Ішанов, Кенжебек Салықов, Ақжайық ақпарат.